Алматы облысының Балқаш ауданында үйірлі және саяқ шеңірткелерді жою жұмыстары басталды. Зиянкеспен күрестің көз жағалауындағы аймақта қолға алынуы тегін емес. Өйткені оңтүстік өңірге қажет қысқы мал азығы осы ауданнан жиналады. Сол себепті мамандар шеңірткенің ошағы оянбай, тіршілігі қызбай тұрғанда залалсыздандырып жатыр. Евгений Бибиков шағын шағымен күніне 7 рет көкке көтеріледі. Әр бір ұшқан сайын 100 литр химиялық қоспаны 200 гектар жерге шашады. Обработали получается 1052 гектара. Кешелі бері 1052 гектар жерге дәрі шаштық. Бұл жұмыстар таңертең күн сымай тұрғанда және ауа райының қолайлы кезінде жүргізіледі. Шамамен бір ай осы аймақта боламыз. Шілдеде аяқтаймыз. Биыл Балқаш аудандағы 26 мың гектар жер дәріленеді. Аталған аумақ 4 кезеңмен жүргізілген зерттеу нәтижесінде белгіленді. 125 квадрат метрді қазып, тереңдігі 5-8 сантиметрге дейін. Жақ кубышкаларды сабамыз, былтыр күзде көргенімізді. Ол қыс бойы қалай қыстап шыққанын лабораториялық түрде анықтаймыз. Орташа есеппен 2-3 шығатынан. Одан көп шықса, онда қауіп болады. Қауіптен бұрын осы жерде біз қатты контрол қаламыз. Шегірткелердің таралу аймағын анықтау оңай шаруа емес. Мамандар әсіресе көл жағалауын тексеруде қиындық туындайтынын айтып отыр. Диагностиканы су қайықтарымен жабдықтаса дұрыс болар еді деп ойлаймын. Өйткені өздері аралатындай қазіргі таңға әкімшілік көмектесіп отыр бізге. Ауданда тұрақты жағдай сау үшін, жаңағы балықшыларды просетеміз аралға бару үшін қайығын. Негізінен ауыл шаруашылығы дақылдары мен мал азығына үйірлі шегірткелер қауіп төндіреді. Итальяндық пруш және азиялық деп аталатын зиянкестер көбейсе, жасыл желекті көктей солдырады. Сондықтан олар қазіргідей қанаттанбай тұрғанда дәріленеді. Алдын алуға бағытталған бірнеше жылдық жұмыс бүгінде өз нәтижесін берген. 12 жылдары біз 400 мың гектарға шейін химиялық өндіріс жұмыстарын жүргізгенбіз шегірткеге қарсы. Созылар как раз қатты көп болды өте. Енді құдайға тәуба бүгін мысалы биылғы жылға 92 мың гектар жерде өңдеп жатырмыз. Үйірлі шегірткеге, саяқ шегірткеден бөлек. Жалпы екеуісін қосқанда 136 мың гектар. Жылдан жылға бізде төмендеп келе жатыр. Бүгінгі күнге дейін Алматы және Жетісу облыстарындағы 30 мың гектар жер шегірткеге қарсы химиялық өңдеуден өтті. Алдағы бір жарым айда аталған көрсеткіш 136 мың гектарға дейін жеткізіледі. Бұл өз кезегінде егістік алқаптар мен шабындық және жайылымдық жерлерді зиянкестерден қорғап, ел ырысын сақтауға мүмкіндік береді. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.